Ал Жамбыл облысының тұрғындары жолға жұмсалған 70 миллион теңге ауаға кетті деп санайды. Себебі Талас ауданында 2 жыл бұрын салынған тас жол уақытынан бұрын тосып кеткен. Ал әкімдіктегілер мердігерлердің кепілдік мерзімі аяқталғанын айтады. Енді мәселе қалай шешілмек? Осы өңірдегі тілшіміз толығырақ тарқатсын. Ерназар Қойгелді бағытындағы жол Тамдаулы мен облыс орталығын байланыстырып жатқан жалғыз төте жол. 2020 жылы асфальт салынғалы маңайдағы елді мекеннің бәрі осы жолмен қатынайды. Дегенмен 11-де 4 шақырымға төселген асфальт 2 жылға жетпей тозды. Бұғын сүріп, жетістерілген асфальт қой. Енді істерілген асфальттың нәтижесі осы болып тұр. Талғанын жығып, машинаның қадап құсымар, бачы шығып, таразы барғанша, сақыр-сұқыр. Тұрғындар жолды қабылдап алған жауапты тұлғалардың әрекетіне наразы. Паласасы расширениесін қараңыз, екі машина зорға сияды. Үлкен грузовой машина келсе, жолдың шетін шығып кетесің. Тас жолда шикіліктің барын жол сапа орталығының мамандары да растады. Приглашали туда в 21 году. Антикор қызметі бізді 2021 жылы аталған жол бөлігін тексеру үшін шақыртқан болатын. Жолдың 14 тұсынан арнайы техникамен тексердік. Асфальттың тығыздығы нормаға сай келмеді. Сонымен қоса жолдың 50% құжатта көрсетілген қалыңдыққа сай емес. Мәселенің мәнісін білу үшін әкімдікке бардық. Бөлім басшысының сөзінше, бүгінде жолды жөндеу үшін мердігердің кепілдік мерзімі аяқталған. Әрі асфальтты салғандар мен қабылдаған қызметкерлер жауапқа тартылған көрінеді. Сот шешімі қабылданып, Жандоси компания жауапкершілігі шектеулі серіктестігін жозықсыз деп танып, бұл компания қазір вообще жұмыс істемейді. Оны енді кезіндегі бөлім басшысы қабылдаған. O bölüm başçısı hazır jumsta joq. Äli o jerde men esim boyunca tergeu jumstar jurgizilip atyr. Жыр болған жолдың мәселесі биыл шешіледі. Талас аудандық маңызы бар 19 жолдың 4-теуін орташа жөндеу үшін 47 миллион теңге бөлінген. Жалпы ауданда 37 көшені асфальттау үшін 1.9 миллиард теңге қарастырылған. Мерей Баяет, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатілла, Хабар 24, Жамбыл облысынан.